қазақ халқының төл өнері жайлы сөз қозғағанда ең алдымен домбыра еске түседі. Домбыра қазақ халқының асыл қазынасы. Қос ішекті қара домбыраның үнінде ұлы даланың тамыры терең тарихы мен сан ғасырлық шежіресі бар. Кәсіби домбырашы. Көпшілікке дәстүрлі әнші ретінде де жақсы таныс өнер иесі Асан Мұхамедияров. Ол 1988 жылы Қызылтау ауданына қарасты өндіріс ауылында дүниеге келді. 3 жасынан бастап домбыраны жанына серік етті. Осы Біржан Салатын музыка колледжіне Сәкен Еркінұлының түстім 2004 жылдар 2004-тен 2008-ге дейін оқыту тамамдап, одан кейін Астана қаласына оқуға түсіп тұрған жерден денсаулығыма байланысты ол жақтан оқудан кету керек болды, өйткені асқазаным деген сияқты денсаулық байланысты. Сосын енді жұмыс бабын қызмет істей бастадым. Ол менің ең бірінші жұмыс орным ол Красноярдағы, Краснояр кентіндегі Көкше мәдениет үйі. Көкше мәдениет үйінен кейін мен де біраз жерде жұмыс істедім. Өзіңнің қалауың сол домбыраң, 3 жастан бастап серігің. Мен әрқашан да айтамын, мен қуанышымды да, қуансам да, мұңайсам да, шаттансам да, мақтансам да осы домбыра қос ішек домбырам әрқашан да менің серігім. Кейбір кезде бір көңілің түсіп жүрген кезде, көңілсіз жүрген кезде осы домбырамен мұңдасасың, сырласасың. Ол сенімен сөйлеспейді домбыра, бірақ сенің мұңды тыңдай алады. Сенің мұңды ішкі жан дүниеңді, ішінде қопарылып жатқан дүниенің бәрін домбыра тыңдайды. Домбыраның бір қасиеттілігі сол. Өзіңнің қандай көңіл күйдесің, сол сондай көңіл күйде күй тарталасың, домбыра жай шертіласың. Мақтанып, шаттанып, қуанып келсең, бірінші Аллаға, екінші осы домбырамен сырласасың. Қазақтың қара домбырасы жайлы аңыз ертегі жетерлік. Соның бірі музыкалық аспаптың жоғарғы тегінің қалай пайда болғаны жайында. Жаумен шайқасып, одан соң алыс сапар шегіп, әбден қалжырап келе жатқан батыр жолда демалуға аялдайды. Сайдың ішіндегі сайлы жерге жайғасады. Талдың бір шыбығын сындырып, оған жылқы қылын керіп байлап, дыбы шығармақ болады, бірақ ешқандай үн шықпайды. Батыр оны қасына тастай салады да өзі ұйықтап кетеді. Бір кезде жанынан шығып жатқан дыбыстан оянады. Қараса, манағы өзі жасаған аспап мойын тұсына әлдекім тете ағаш тек орнатып қойған. Батыр, бұл сайтанның ісі болды ғой деп ойлайды. Бәлкім содан қалған сөз болса керек, халық арасында домбыраның жоғарғы тегін шайтан тек деп атайды. Қазақ халқы батырларын, атақты ақындарын, билерін, шешендерін өте жоғары бағалап отырған. Әрбір ата-ана баласының соларға ұқсағанын қалаған. Сол себепті сондай адамдардан баласының аузына түкіруді сұраған. Баласының бойынан сол адамдарға ұқсағанын көргісі келген. Оның орындалуы ишара түрінде ауызға түкіру нышаны ғана жасалады. Халқымыздың ырымы және сенімі бойынша жоғарыда аталған адамдардың қасиеті мен өнері сәбилер мен жас балаларға қонады деген түсінік болған. Аслан Мұхамедияровтың домбыраға деген қызығушылығын ағалары оятқан. Алты ағайындының бәрі домбыраның құлағында ойнайды. Менде бір қызғаныш болды. Неге олар тарталады, неге мен тарталмаймын деген сияқты. 96-97 жылдары үйде мен әлі кішкентаймын. 3 жасымнан бастап сол 91-92 жылдары свет бірде сөнеді, бірде жанады, бірде вообще болмайды. Сонда үлкен бір заводской домбыра дейтін болатын, баяғы заводскойдың сары бір домбыра болатын. Сол домбыраны екі аяқтың ортасына қыстырып алып бүйтіп домбыра ойнайтын да. Мен ол біреуге өтірік шығар, бірақ маған шындық. Сосын домбыраны қараңғы түнде кетіп кейбір кезде төсекке тастап кетесің. Ол домбыраға енді бір ұйықтағысы кетті, төсекке жатып қалады. Енді жанұя үлкен ғой бізде, айтып отырмын ғой, алты ұлмыз. Біреу жатып қалады да домбыраны бір шығарып сынып тастайды. Оны сап-сары скотчпен әкем үйтіп бүйтіп бізге өңдеп дұрыстап қайталап береді. Сөйтіп кәдімгідей бір қызық, баяғы балалық шақ маған, мен үшін қызық өндірісті өткен ауылым. Енді бірақ та өндіріс ол менің туған ауылым, бірақ та менің түп негізгі ауылым ол Амангелді, атамның жатқан жері. Мен әрқашан да айтып жүрмін оны, мақтанып та айтамын. Сол қызғаныштан маған осы неге олар домбыра тарта алады, мен неге домбыра тарта алмаймын деген сол қызғанышпен үйреніп кеттім мен.
Шынымен де, осынау әдемі аспаптан жүрек түкпірін қозғайтын күй төгілгенде оны жайтындап отыру мүмкін емес. Құрманғазы Сағырбайұлы, Тәтімбет Қазанғабұлы және Дина Нұрпейісова секілді қазақтың біртуар музыканттары ұлы домбырашылық өнерді дамытуға өлшеусіз үлес қосса, көрнекті композитор Ахмет Жұбанов секілді ғалымдар және басқа да көптеген ағартушылар домбыра, күйші, композиторлар жайлы құнды мәліметтер қалдырып кеткен. Қазақстанда 2038 жылдың шілдесінен бері ұлттық домбыра күні тойланады. Әр заманда өнер адамдардың халық ерекше құрметтегені белгілі. Әуде бән салған адамдардың арқасынан қағып, шабытына шабыт қосып, жігерлендіріп отыру қазақ халқының қанына сіңген қасиет. Өнерпаздар өз саласына саналы ғұмырын арнап, өнерім өмірім деп келген.